Миллионер Қытай жігітіне тұрмысқа шыққан арудың оқиғасы. 5 бөлім. Ли маған үйленуге ұсыныс жасағанда, мен көп ойланбай оған келісімімді бердім. Алайда Ли мені пәк қыз деп ойлайтын еді. Мен оған өткен өмірім жайлы айтпаған болатынмын. Сөйтіп, менің келісім бергенімді атап өту үшін ол зауыттың бас аспазын шақыртып, керемет дастархан жасатты. Ал мен болсам сол кеште оған өзімнің өткен өмірім жайлы бар шындықты айтпақшы болған едім. Бірақ сол түні кешке аудармашы аға келмеді. Тек аспаз ғана тамақтың барлығын дайындап болған соң кетіп қалды. Біз Ли екеуміз жалғыз қалдық. Бір-бірімізді ымдап орысшалап өйтіп-бүйтіп түсінетінбіз. Содан мен оған өзім жайлы ұзақ әңгімені айта алмадым. Өйткені аудармашысыз ол мені бәрібір түсінбейтін еді. Содан сол түні Ли екеуміз бір-бірімізді түсінбесек те, екеуміздің жүрегіміз жақыннан соғып, сол түнді бірге өткіздік. Сол түннен кейін Ли қатты өзгерді. Жаман деп ойламаңыздар, өте мейірімді. Бұрын қалай сыйлап жақсы көрсе, одан қатты жақсы көріп, жанынан тастамайтын болды. Лидің арқасында ел көрдім, жер көрдім. Ол мені жанынан тастамайтын еді. Қалыңдығым деп барлық жерге бірге ертіп апаратын болды. Тек бренд киімдерді киетін болдым. Осы жерде ақшаны, байлықты, уайым қайғысыз жақсы өмірді көре бастадым. Алайда Ли мені өзгелерден қатты қызғанатын, зауытта, ауылда мені ешкіммен араластырмайтын болды. Сонда да мен оның мені қызғанғаны, демек сүйгені, жақсы көргені деп бастапқыда мұнысына аса мән бермейтін едім. Сөйтіп екеуміз үйленетін болып, Қытайдағы атасының алдынан өтіп, батасын алатын болып, жеке ұшақпен 7 Қытай 2 қазақ болып Қытайдың бас қаласына ұштық. Бұл кезде мен 23 жаста, ал Ли 35 жаста болатын. Қытайға келген соң атасының үйін көргенде құлап қала жаздадым. Тек киноларда көретін ерекше Қытай стиліндегі шарлар, ілмелі шамдары бар керемет зәулім сарайы екен. Ішінде жүгіріп қызмет етіп жүрген қызметшілер көп екен. Мен құдды бір ертегілер еліне тап болғандай күй кештім. Лидің нұсқаулығы бойынша Қытайдың ұлттық киімін киіп, атасының алдына бардық. Атасы дегенімен өзінің жасынан әлде қайда жас көрінетін миллионер шал екен. Ли осы кісінің немересі. Қазақстандағы зауытты қаржыландырып отырған осы кісі екен. Ол шемішке майын шығаратын зауыт. Сондай-ақ мұнан да басқа ірі табыс көздері бар, бизнестері бар. Мен олардың бизнестері жайлы көп жайттарды аудармашы ағадан естіп білдім. Сөйтіп атасымен әке-шешесі және басқа да бауырлармен танысып, сол жақта Қытай халқының дәстүрімен үйлену тойымызды жасап, бал айын өткізіп, 1 айдан кейін елге қайттық. Артымнан келер іздеушім, жанашыр туған туысым болмаған соң, барлығы Қытай дәстүріне сай болды. Осы кезде бейне бір керемет түс көріп жүргендей сезімде болдым. Сөйтіп елге оралғаннан кейін, сол ауылдағылар менің зауыттың бастығы Қытай жігітіне тұрмысқа шыққанымды естіді. Маған бұрындағыдай емес, басқаша қарайтын болды. Алайда ешкім маған бетіме келіп, «Қытайға неге тиесің?» деп айтқан емес еді. Өйткені Ли сол ауыл аймаққа өте беделді болатын. Осы жерде кәсіпорын жайлы көп шындықтар айтылмайды. Солтүстік жерлеріне байланысты да біраз жайттар айтылмайды. Себебі бұл саяси әлеуметтік мәселе ғой. Мен бұл жайлы білгеніммен, мен кішкентай ғана адаммын. Қаншама ішім күйсе де, мен сол Қытайдың әйелі атандым. Алтын көрсе періште жолдан таяр дегендей, тұрмысқа шықпай жатып ақ, сол зауытта жұмыс істеп жүргенімізде, қазақтың көп қыз келіншектері миллионер Лиді көрсе, өздері қылмыңдап, соның алдында құрдай жорғалайтын еді. Сол қыз келіншектер мен Лиге тұрмысқа шыққаннан кейін маған қызыға да, қызғана да қарайтын болды. Баяғы жетім қыз сол ауданның ханымына айналды. Аузымнан шыққанның барлығы орындалатын. Ішкенім алдымда, ішпегенім артымда дегендей. Әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Демекші, ол кісілер болғанның өзінде туған апам мені бағып қаққанын үнемі міндет қылды емес пе? Ойлағаны тек ақша болып, соңғы рет қолымдағы соңғы тиыныма дейін сыпырып алып кетті. Сол кездері мені ешкім ойламады. Қызды жоқшылық құртады дегендей, соның салдарынан мен де жасыратыны жоқ. Миллионер жігітке тиіп жақсы өмірді аңсадым. Алайда мен алтын торға қамалдым. Ли өте қызғаншақ болды.
мүмкін қызғанатындай да бар шығар. Мақтанғаным емес. Мен өте әдемі едім. Лиге тұрмысқа шыққалы тек бренд киімдерді киіп, өз-өзімді күтіп ақ саусақ ханымға айналдым. Келбетім құдды ағылшын актрисасы Анджелина Джолиге ұқсайтын. Үнемі боянып, сыланып формада жүретінмін. Одан қалса небәрі 23 жастамын. Жап-жаспын. Сонымен не керек? Бақыт деген ақшада емес екен. Барлығы жақсы болғанымен, кейін Лидің бір әлсіздігіне мен шыдай алмадым. Ол төсек қатынасы еді. Ли басында сондай сезімтал, жұмсақ болғанымен, уақыт өте төсек қатынасында өте қатты өзгере бастады. Мен өзім білмей сақтанбай одан аяғым ауырғап қалды. Сөйтіп алғашқы сәбиіммен болған жағдайдан кейін, Қытайдың баласы болса да туып аламын деп, айы күнім жетіп ұл бала босанып алдым. Сонан кейін Ли төсекте мен үшін өте анайы жыныстық қатынасты талап ете бастады. Күндіз жұмыста болады, кешке келіп тамақтанып алған соң, таң атқанша менімен зорлықпен жыныстық қатынасқа түсетін. Төсекте неше түрліні жасайтын болды. Мен оның мұнысынан шоши бастадым. Бірдене десем мені түсінбейді. Өз тілінде маған айқайлап ұрса жөнелетін. Бұл жерде Лидің төсек қатынасындағы хайуандық іс-әрекеттері ашық айтылмайды. Сондай-ақ өздері біртүрлі тамақтар жейтін. Үлкен теңіз шаяны үйдегі морозильникте толып тұратын. Хого деген айналмалы үстелдерінде шала қайнатылған тағамдарын майын ағызып тұрып, жалап жұқтап жейтіндеріне қарап отырып, олардың жандарында отырып тамақтануға жиіркенетін болдым. Уақыт өте келе мұның барлығы маған жат, ерсі, жиіркенішті екенін сезіне бастадым. Осылай жүргенімде екіншіме аяғым ауырлап қалды. Өзеге түссем қыз бала екен. Сөйтіп оны да өмірге әкелемін деп шештім. Енді 2 баламен қайда барамын? Деп Лиге шыдап жүре бердім. Алайда айы күнім жақындап қалса да, Ли мені төсекте зорлап, қинағанын қоймады. Тіпті аяғы ауыр-ау деп те аямады. Содан Қытайда олардың Шаған деген ұлттық мерекелері болатын болды. Атасы Лиді шақыртқан соң, сонда бір айға ұшып кететін болды. Мұның алдында біз Нұрсұлтанға бір досының тойына барған болатынбыз. Сонда ол досы да Қытай жігіті. Қазақтың қызына үйленіп жатты. Ли сол досының тойына сыйлығым деп 800 000 теңге берген болатын. Лиге ақша деген түк тұрмайтын нәрсе еді. Қолы ашық жігіт еді. Бізден ештеңені аяған емес. Ұлын қатты жақсы көретін. Тек сол бір кемшілігі төсек қатынасындағы хайуандығы болды. Сөйтіп Ли кеткен соң, мен сол сәтті пайдаланып зауыттағы қазақ аспаз тәтемен ақылдасып, үйімді сатып, бар жиған тергенімді индрайвер арқылы жүк көлігіне тиеп, солтүстіктен мүлде басқа жаққа қашып, бір түнде көшіп кеттім.